Алматыда Алмалы аудандық сотында Қытайдың Синопек мұнай сервис компаниясының атқарушы директоры жұмыс берушісімен соттасып жатыр. Руслан Қожахмет серіктестік басшылығын еңбекақы төлеуде алалауға жол беріп, заңды белден басып отыр деп айыптайды. Синопек компаниясына заңгер боп жұмысқа қабылданған Руслан Қожахмет 8 ай бұрын атқарушы директор боп тағайындалды. Алайда айлығы түсініксіз себеппен бұрынғы деңгейде қалған. Алғаш жұмысқа тұрған келісім шартымда, егер қызмет өсіп төмендер болса, ауыстырылған қызметкердің айлығымен бірдей болады деп көрсетілген. Ал компания директоры менің қызметім өскен кезде ескі келісім шарттың заңдық күшінде екенін айтқан болатын. Руслан Қожахмет жұмыс берушімен 5 айдан бері сотта кездесіп жүр. Сот барысында шағымданушы компаниядағы Қытай азаматтарын жалған дипломмен жұмыс деп қазақстандықтардан жоғары жалақы алатынын мәлімдеді. С ним не заключается трудовой договор. Қытай азаматтарымен еңбек келісім шарты жасалмайды, оларға заң бойынша айлық берілмейді. Есесіне компания олардың тамағын, келіп-кету билетін, осындағы жүріп-тұруын бәрін төлейді. Ал айлықты Қытайға барғандылар. Мұның барлығы ұйымдастырылған қитұрқылықпен жасалынып отыр ғой. В работе. Істі қараған судья Жексембиевке компания адвокаты Қожахметпен жасалған келісім шарттың көшірмесін көрсетті. Ол бойынша қызметкер лауазыммен айлығының көлеміне толық келісіп қол қойған делінеді. Алайда Руслан Қожахметтің сотта көрсеткен еңбек келісім шарттың түп нұсқасында мүлдем басқаша жазылған. Сондықтан шағымданушы судьядан компания өкілінен өздері ұсынған келісім шарттың түп нұсқасын көрсетуді талап етіп отырады. Ал жауапкер тараптың қорғаушысы шағымданушы құжаттарды қолдан жасап алуы мүмкін деген уәж айтты. Біріншіден, компанияға тиесілі құжаттардың барлығы осы кісіде сақталады. Екіншіден, заңдық құжаттардың дені Русланның қадағалауымен жүріп отыр. Орыс тілін білмейтін компания директоры Госон Джомен тікелей сөйлесіп, іс-қағаздардың бәрін өзі жүргізіп отырады. Руслан Қожахмет өзіне дейін атқарушы директор болған Қытай азаматының айлығымен өзінің еңбекақысындағы айырмашылықты есептеп, жұмыс берушіден 6 миллион теңге алашағын талап етуде, және сот үкімінен кейін де қызметін сол жерде жалғастырмақ. Келесі сот отырысы қыркүйектің 6-сына белгіленді.